Сарыағаш ауданында биыл 13 тұрғын үй салынып жатыр. 5 қабатты 45 пәтерден тұратын тұрғын үйлердің құрылысы 2018 жылдың ақпан-наурыз айларында басталған. Нұрлы жер бағдарламасы аясында қолға алынған жоба көппалалы аналар мен әлеуметтік жағдайы төмен отбасыларға, аудандағы үй кезегінде тұрған тұрғындарға қуаныш сыйламақ. Нысандардың аумағы 9 гектарды құрайды. Жауаптылар баспаналарды тамыз айында толықтай пайдалануға бермек. Сонымен қатар білім беру мекемелерінің санын арттыру мәселесі де шешімін тауып отыр. Биыл ауданда тағы 5 мектептің құрылысы басталған. Осы биыл 2019-да тапсырылады деген жоспарда тұр. Бұл 13 үйдің 45 пәтерлі, әрбір үйдің саны жалпы 585 пәтер тапсырылады. Соған байланысты, Құдай қаласа, 585 отбасы үйлі болады деген жоспарда бар.